Павлодардағы дағдарыс орталығы жаңа ғимаратқа көшті. Бүгін орталықтың ашылу салтанатында қала әкімі Ержан Имансләм қызметкерлер мен кішкентай балақайларды жаңа жыл мерекесімен құттықтады. Алдағы сюжетте толығырақ. Шахарымыздағы дағдарыс орталығы жылдар бойы аядай ғана ғимаратты жұмыс жасаған еді. Мәселе бұл шешімін тапты. Мамыр айында жаңа нысан беріліп, жөндеу жұмыстары басталды. Араға бірнеше ай өтті. Бүгін ғимаратқа келген шахар басшысы Ержан Имансләм жаңартылған орталықты аралады. Для тех, кто прибывает, 14 дней они будут на карантине, под наблюдением. 4 месяца, да? Здесь 5 месяцев. Телевизор, холодильник. Каждая комната, телевизор, дети, чтобы в зуме заниматься. Дома. Ғимарат барлық материалдық техникалық базамен қамтылған, екі изолятор жұмыс жасайды. Сондай-ақ келушілер арнайы бөлімшелерге бөлінеді. Орталықта енді 15 бүлдіршінге шақталған балабақша да жұмыс жасайды. Здесь они будут находиться во время дневного сна. Мамы у нас будут на работе. Группа дневного пребывания для маленьких деток, дошкольников. Это спальня, а там дальше я покажу игровую комнату. Жалпы ғимаратты қалыпқа келтіруге материалдық техникалық базамен қамту үшін 48 миллион теңге бөлінді. Әр қызмет алушы орталықты өзін үйдегідей сезіне алады. Айта кетейік, мереке қарсаңында қала басшысы орталыққа жаңа теледидар мен балаларға тәттілер сыйлады. Потом будет телевизор, новый дадим еще, дополнительно, чтобы могли видеть. Вам всем здоровья, успехов. Естеріңізге салсақ, жаңа ғимарат 53 адамға шақталған. Қазір мұнда 20 бала мен 15 ана тұрады. Ал бұрынғы ғимаратта отбасыларды қолдайтын кеңес беру орталығы жұмыс жасайды. Самал Қалиқызы, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.